Арыс қаласына көмекке барған қарағандылық белсенді ерікті, енді Тараздағы жарылыстың салдарын жоюға атсалысуда. Ерлігімен көзге түскен Евгений Хисметовті отбасын қалдырып, өз қалтасынан ақша жұмсап, елдегі проблемалық нүктелерге баруға не итермелейді? Толығырақ келесі сюжетте. Вот строим дом, сегодня сняли потолок, сейчас мусоры берем и будем строить снова. Қарағандылық бокс бапкері қазір 26 тамызда Жамбыл облысының әскери бөліміндегі жарылыстың кесапатын тартқан Қайнар ауылында жүр. Қайғылы жағдайды ести салысымен Евгений Хисметов көмекке баруға бекінген. Жұмысынан ақысыз еңбек демалысын алып, достарынан қарызға ақша сұрап, оны жолына жұмсаған. Спецовку вот я уже поехал, приобрел новую. Берт строить. Ну вот полу деды, чтобы нормально, как в жару, вечером двигаться. Евгений ешкімен келіспей жалғыз жол тартты. Еріктілер штабын жеткен кезде тауып, сол жердегі жағдайға қарай әрекет еттік. Ол ерікті ретінде сапарға екінші рет шығып тұр. Алғашқысы арыстағы жарылыстардан кейін болды. Онда ол 50 күн бойы 50 градустық ыстықта үйлер салып, гуманитарлық көмек таратқан. Талада түнеп бірнеше жарылысты өз көзімен көрді. Кейін айтуға тұрарлықтай оң істермен танылған азаматты президент құрмет орденімен марапаттады. Людям нужна помощь. Адамдар көмекке зәру, егер оларға бармасам, өзімді сыйлаудан қаламын. Өйткені мен еріктімін, артымда біраз тәжірибем бар. Қазір адамдар маған қарап отыр. Егер мүмкіндік болса, олар да Тараз тұрғындарына көмектеседі. Евгенийдің әйелі жұбайының әрекеттеріне аса қуана қоймаса да, әрдайым қолдауға тырысады. Оның үш баласы бар. Евгений өз қадамдарының дұрыс екендігіне сенімді, алайда оның сөзінше бұл ерлік емес. Егер көмектеспесем, ұйқым тыныш болмайды, дейді ол. Ағнұр Мұзатаева, Данил Заславский, 5-арна.